Үшінші мегаполисте жасыл ел еңбек жасақтарының топтары арасында кіші футболдан турнир өтті. Қаланы көгалдандырып, гүлдендіруге өз үлесін қосып жүрген жастар бұл жолы спорт саласында бақ сынап, белсенділік танытты. Толығырақ әріптесім айтсын. Жасыл ел еңбек жасақтарының жастары тазалық денсаулық кепілі атты ұранмен бұл жолы салауатты өмір салтын насихаттау барысында кіші футбол турнирінде белсенді екендігін көрсетті. Айта кетейік, ұйым 2005 жылы құрылып, бүгінгі күнге дейін қызметін жалғастыруда. 3 айға жұмыспен қамтылу керек жастар саны 1313 болса, осы айда 500 белсенді 4 аудан бойынша жұмыс жасауда. Жасыл ел еңбек жасақтарының мақсаты студент жастардың бос уақытын тиімді пайдалану, жұмысшы жастардың санын азайту болып табылады. Биыл 24-ші маусымнан бастап біз жұмысымызды бастадық. Қаланың тазалық жұмыстарын жүргізіп, жандегі жастарымыздың барлығы белсенді атсалысу үстінде. Және де бұл жерде атсалысып жатқан жастарымыз айта кететін болсақ, мектеп оқушылары бар, студент жастарымыз бар, одан бөлек пробацияда тіркеуде тұрған жастарымыз бар. Мүмкіндігі шектеулі жұмысқа екемін бар жастарымызда келіп жұмыс жасау үстінде. Бүгін міне жасыл ел еңбек жасақтарының топтар арасында кіші футболдан жарыс ұйымдастырып жатырмыз. Жарысқа енді жасыл елдің өзінің кубогын тігіп жатырмыз. Енді кубокты ауыспал қылсақ па деп жатырмыз, Құдай қаласа. Бүгін жеңіске жеткен команда келесі ұйымдастырылған кезде сол кубогын өзіне осы арнайы футболға тігетіндей қылып істеп жатырмыз. Ойнап жатқан 5 команда. 5 команда топтар арасында өзімізде жасыл ел еңбек жасақтары 5 топқа бөлінген. 5 топтан бір-бір командадан шығып топтар арасында жарысын ұйымдастырып жатыр. Жасақ мүшесі Ембай Жақсылық ұйымға қосылу арқылы уақытымды тиімді пайдаланып, қаламның дамуына үлес қоса бастадым деп өз ойын ашық айтып ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Сондай-ақ өзінің қатарластарына жаз мезгілінде уақытты бос өткізбей, өзінің сүйікті қаласына аз да болса өз пайдасын тигізу көңіліме шаттық сыйлайды дейді. Мынау жасыл ел жобасы аясында бүгін керемет кубок алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Жасыл ел кубогы деген футбол біріншілігі. Құдай қаласа алдағы уақыттарда волейболдан қыздар арасында ұйымдастырылса деп отырмыз. Жасыл ел жобасына үлкен рахмет. Осылай біз көптеген достар таптық, өзімізге жақын адамдарды таптық, араластық, бірлестік. Осы қала тазалығы үшін біз үшін маңызды. Қала тазалығын ғана ойлап қоймай, қазіргі таңда салауатты өмір салтын сақтану мақсатында біз спортқа да көңіл бөліп отырмыз. Асылзат Әріпбай, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.